Повседневные фразы на казахском. Встречайте. Қарсы алыңыздар. Қарсы алыңыздар. Будь по-твоему. Сенің дегенің болсын. Сенің дегенің болсын. Быстрее выздоравливайте. Тезірек жазылыңыз. Тезірек жазылыңыз. В другой раз. Келесі жолы. Келесі жолы. В какое время вам удобно? Сізге қай уақыт ыңғайлы? Сізге қай уақыт ыңғайлы? В меру моих сил. Шамам келгенше. Шамам келгенше. В детстве. Бала кезімде. Бала кезімде. В молодости. Жас кезімде. Жас кезімде. Жастық шақта.